Жымпитыда жобан жандар анықталды. Жыл сайынғы үрдіс бойынша сырымдықтар арасынан шыққан үздіктер түрлі марапатқа ие болды. Жомарт жүрек және жыл үздігі 2023 жастар премиясының салтанаты туралы тілші тарқатады. Шырайлы шараның шымылдығын Шайын би ансамблі ашты. Кештің тізгінін Ақылбек Бекболат пен Нұрлыбек Уәлиахмет ұстады. Салтанатты шарада аудан әкімі Жұмагелді Батырнияз құттықтау сөз сөйлеп, бірқатар сыйлықтар табыс етті. Сырым ауданы бойынша 17336 ішінен 27% бұл жастарымыз болып келеді. Бұл жастарымыз сонымен қатар осы ауылда елдің дамуына атсалысып, және сонымен қатар ауылдағы зәру отбасыларға, жандарға қол ұшын созып, қамқорлық қылып жүрген азаматтарымыз аз емес. Сырым үні қайырымдылық қорының құрылып жұмыс істей бастағанына бір жылдай уақыт өтіпті. Сол аз ғана уақытта тындырған игі істері көпке үлгі тұтарлық екен. Бір жыл аралықта бір отбасыға үй алып беріп үлгердік, және де екі отбасыға, бір отбасыға газ кіргізу, көгілдір отын өткізіп бердік, және бір отбасыға толықтай үйін қолын ремонттап бердік, және де 100-ден аса отбасыға енді тамақпен қамтамасыз еттік. Енді осымен тоқтап қалмаймыз. Алда алдымызға қойған мақсаттарымыз көп. Ал жас өнерпаз Жанерке Оңғарбековаға жыл жаңалығы аталымы Мәскеу қаласында ұйымдастырылған халықаралық байқаудағы жүлделі орын үшін берілді. Алдымен Ақтаудағы бірінші кезеңінде гран-при иегері атанып, содан соң Ресей астанасына жолдама алған болатын. Ең біріншіден сол алғысымды ата-анама білдіремін. Осы домбыраға мені қатыстырып, маған әрқашанда қолдау демеу көрсеткендер үшін, және де менің Қажғалиев Дархан Бауыржанұлына да үлкен-үлкен алғысымды білдіремін. Және де осы Сырым ауданына осылай мені марапаттаған үшін алғыс білдіремін. Бұл мен үшін үлкен жетістік. Жыл қорытындысына арналған салтанатты жиында аудан өнерпаздары ән шырқап, шаттыққа толы кештің шырайын келтірді. Ұлықпан елеу Дәурен Қажиахметов, Қалибек Ақрап, Ақжайық, Ақпарат.